Бүгін Астанада ел парламенті сенатының халықаралық қатынастар қорғаны және қауіпсіздік комитетінің кеңейтілген отырысы өтті. Аталған комитет төрайымы Дариға Назарбаева, ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары Нұрғали Білісбековтен лаңкестіктің елімізге қаншалықты қатер төндіріп тұрғанын бағалауды сұрады. Сіздер Қазақстандағы террористік қауіптің деңгейін қалай бағалайсыздар? 10 балдық шкаламен айтсаңыз. Сирия, Ирак және Ауғанстандағы қақтығыс ахуалын ескере отырып, өңірде белгілі бір дәрежеде сын-қатер бар. Я, өкінішке орай, біз халықаралық лаңкестік топтардың мүдделі бар орбитада тұрмыз. Ерекше айтып өтерлігі, егер тұрақсыз аймақтарда бұрын ашық соғыс болса, қазір партизандық соғысқа түрленіп отыр. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілі шет аймақтардан елдегі ішкі ахуалға әсер етудің мысалын келтірді. Ол 10 қаңтарда Алматыда ұсталған топқа қатысты түсініктеме берді. Айта кетейік, комитет дерегінше бұл топ террорлық әрекет жасауға әрекеттенген күдіктілердің барлығы ресми ақпаратқа сүйенсек Орта Азиядағы бір елдің азаматтары. Күдіктілердің уақытша тұрып жатқан жайларын тінту кезінде өте қуатты жарылғы жаттар әзірлеуге арналған көп мөлшердегі компоненттер, сондай-ақ қару-жарақ пен оқ дәрілер тәркіленген еді. Алматыда анықталған топқа Қазақстан аумағында терактілер жасауған нұсқаулар шетелден беріліп келген. Негізгі мақсаты елдегі ахуалды тұрақсыздандырып, тәртіпсіздік жағдайын тудыру. Нұрғали Білісбеков сондай-ақ қақтығыс аймақтарында, атап айтсақ, Сирия, Ирак және Ауғанстанда 300-ге жуық қазақстандықтың қалып отырғандығын да мәлімдеді. Олардың 100-ге жуығы қолына қару ұстағандар қатарында, қалғандары әйелдер мен балалар. Основная часть женщин выезжает. Әйелдердің басым бөлігі қақтығыс аймақтарына өздерінің күйеулеріне еріп барған, бірақ кейбірі соғыс процестеріне жұмылдырылғаны туралы да мәлімет бар. Біз қылмыстық құқық тұрғысынан олардың іс-қимылын тиісті деңгейде бағалап отырмыз. Олар елге оралған жағдайда міндетті түрде қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Еске сала кетейік, биыл қаңтар айының басында елбасы Қазақстан азаматтарын Сириядан эвакуациялауға байланысты мәлімдеме жасаған болатын. Еліміздің құқық қорғау органдары мен сыртқы істер министрлігі бірлесе жүргізген гуманитарлық операция нәтижесінде Сириядан 47 азаматымыз елге оралды. Салтанат Нысанбек, Жігер Бабаханов, Алматы телеарнасы, Астанадан.